Анна Андреевна Ахматова 1889 жылы 26 маусымда Одессада дүниеге келген орыс ақыны. 20-шы ғасырдағы орыс әдебиетінің маңызды тұлғаларының бірі. Әдебиет бойынша Нобель сыйлығына ұсынылды. Орыс поэзиясының классигі болған Ахматова үндемеушілікке, цензураға және қудалауға ұшырады. Көптеген шығармалары автордың көзі тірісінде ғана емес, қайтыс болғаннан кейінгі 20 жылдан астам уақыт ішінде өз отанында жарияланбады. Соған қарамастан Ахматованың есімі көзінің тірісінде ақ, КСРО-да да, эмиграцияда жүргенде де поэзияны сүйетіндер арасында ерекше танымал болды. Ахматованың ең маңызды шығармаларының бірі халық жауларының, әйелдері мен аналарының қайғысын бейнелейтін реквием поэмасы. Поэма ұзақ уақыт бойы жарияланбай, автор өзі бастырып шығарды. 1912 жылы Ахматованың «Вечер» атты алғашқы өлеңдер жинағы жарық көрді. Петербургтың әдебиет сүйер қауымы оны үлкен қызығушылықпен қабылдады. Бірінші дүниежүзілік соғыс басталар алдында Ахматова «Чотки» атты екінші өлеңдер жинағын шығарды. Ол махаббат жайындағы бұл кітабы сол кездегі әлемдік оқиғалар арасында елеусіз қалар деп ойлады. Алайда келесі 10 жылдықта жинақ 8 рет басылды. 1939 жылы ақын Кеңес жазушылар одағына қабылданды. Соғыс алдында Ахматованың 6-шы жинағы «Ишшисти книг» жарық көрді. 1962 жылы ақын 22 жыл бойы жазған поэма «Без героя» шығармасы бойынша жұмысын аяқтады. 1960 жылдары Ахметованың шығармашылығы кеңінен танылды. Ақын Нобель сыйлығына үміткер болды. Италияда «Этна Тармина» әдеби сыйлығын алды. Оксфорд университеті Ахматоваға құрметті әдебиет докторы дәрежесін берді. 1964 жылы мамырда Мәскеудегі Маяковский мұражайында ақынның 75 жылдығына арналған кеш өтті. Келесі жылы көзі тірісінде жазылған соңғы өлеңдер мен поэмалар жинағы «Бег времени» жарық көрді.